2020 жылы Қазақстан аумағындағы жүк ағыны екі есеге артады. Бұл жөнінде КТЗ Экспресс акционер қоғамының вице-президенті Сергей Анашкин мәлімдеді, деп хабарлайды BNews.kz. Лиан Юнган портындағы Қазақстан-Қытай терминалының жобасы құрылысы сыртқы аумақтардан логистикалық терминалдардың құрылысын жүргізу немесе жалғалу жобаларын жүзеге асыруға болатындығын білдіріп отыр. Балтық жағалауы портында жылына 1,7 миллион тонна жүк өткізетін терминал салу жобалануда, деп атап өтті Сергей Анашкин. Сонымен қатар қазіргі таңда Янтиген теңіз портында, Сиянт қаласы мен Чжэньчжоу қаласында құрғақ портында 2 миллион тонна жүк өңдеу мүмкін болатындығы белгілі болып отыр. 2015 жылғы шілдеде құрғақ порт жобасын коммерциялық пайдалануға тапсыру жоспарланып отыр. Қазақстанға Германияның шағын және орта бизнесі тарапының қызығушылық танытуы Қазақстан Республикасында шетел инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасалғандығын көрсетеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының инвестиция және даму вице-министрі Альберт Рау мәлімдеді, деп жазды Қазақпарат. Біздің министр Қазақстан Республикасының бұрынғы азаматтарымен кездесу кезінде бастамашылық етті. Олар Германияға келіп өз бизнестерін дамытқан. Біз оларды Қазақстанда бизнес үшін қандай жағдай жасалған, елдің белсенді дамып жатқан жайлы айту үшін жинадық, деді Альберт Рау. Оның айтуынша, Қазақстанның индустриалды-инновациялық дамуының 2015-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын таныстырылма Германия бизнесмендерінің қызығушылығын оятты. Бізде Қазақстанда ірі германдық Siemens, Knauf, Heidelberg Cement және Bosch компаниялар ғана емес, сонымен бірге шағын және орта бизнес өкілдері де жұмыстарын бастап жатқаны қуантады, деп атап өтті инвестиция және даму вице-министрі.